Армысыз қадырмен көрермен, сана бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі тақырыбымыз диджитал кезең және фотожурналистика деп аталады. Және бұл тақырыпты пікірталасу үшін студиямызға қонақтарымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Сіздерді таныстырып өтейін. Бауыржан Жуасбаев мырза, фотосуретші. Айнұр Сүлемғажы ханым, PhD доктор, Астана IT университеті ассистент профессоры. Әйгерім Бегімбет ханым, фотожурналист. Және Оспан Әлі, тәуелсіз фотосуретші. Қош келдіңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет келгендеріңізге. Бүгін өте қызықты тақырып, расында да мынау диджитал кезеңнің келуі тек қана осы салаға байланысты барлық саланы өзгертті десек те болады, трансформациялады десек те болады. Және әлдеқайда жаңағы күнделікті өмірімізге етене жақын бір дүниеге айналдырды десек те болады. Сол етене жақын дүниелердің бірі де осы фотожурналистика немесе фотосуретшілік. Ең алғашқы сұрағым өте қарапайым болады. Жаңағы сіздер осы диджитал кезеңнің келгенін, өміріңізге келгенін, ана фотосуретші өміріңізге келгенін қай кезде түсіндіңіздер, қай кезде байқадыңыздар? Диджитал маркетингке қарасақ, енді ол 10 жылдай уже өмірімізде ғой, бірақ қазіргі уақытта көбіне күнделікті неге айналды, өйткені қазір телеарналар қарағанда көбінесе ғаламторы біздің. Екінің бірі кейде үйге келсең де мысалға өзің жұмыс барысында ондай қатты қадағаламасаң да, бірақ үйде отырған кісілер олар бәрін біліп отырады. Ләйлә ханым не істеп жатыр, анау не істеп жатыр, солардың бүкіл нелерін біледі. И қарап отырсаң, диджитал біреудің өмірі болып кеткен. Қазір қоғамда сен өзің сол танымалдың қатарында болу үшін сен кәдімгідей олмен өмір сүру керексің. Біреулер там сағат сайын емес, минут сайын не ішіп, не шығарғанын бәрін салып отыратын адамдар да болады. Ал егер фотожурналистика өзімнің неме қарасам, бізде баяғыда енді көп салалы болу Совет одағы кезінде болды да. Сосын кейін біз батысқа неғылып өте узкий кетіп қалдық бәріміз, жаңа тек қана фотосуретші я да там дизайнер. Это пандемия қайттан өзгертті, қайттан сол көп салалы қалып келді. Біз тек қана кез келген жұмыста да сен тек қана бір саланы ғана бейімделмеу керексің. Сен и фотограф та болу керексің, и видеограф та болу керексің, и сен кейде сөйлеу де білу керексің. И қарап отырсаң, қазір ғаламтор сен қоғаммен санасу үшін сен кәдімгідей жай ғана кадрды қойып, бір кадрмен сен қалай айтсам, сұранысты бола алмайсың. Сол себепті сұраныс тудыру үшін сен жан жақтылығыңды көрсету керексің. Қазір тем более Midjourney дамыған сайын олда да қазір енді Европа батыс шулап жатыр ғой, енді арт индустрияны жаңағы бір Midjourney-мен жасаған кісі ұтып алған жоқ па? Хотя жаңағы художниктердің өздері біраз назарлық аудартты, қалай айтсам ғой, назарын аудартты. Сонда қарап отырсаң, қазір интеллекттің өзі адаммен тепе-тең қатыса алады. Сондайға жасанды интеллект. И мен ойымша қазір кез келген сала болсын, жаңағы маркетинг болсын, видеограф болсын, фотограф болсын, бәрі заманға сай оны шұқылап жаймен деп өзін бейімдену керек деп ойлаймын. Яғни сіздің ойыңызша сіздің өміріңізге мынау диджитал әлемнің мынау талаптарын сол ковид кезінде түсіндім деп отырсыз ғой? Иә, өйткені көбінесе жаңағы сокращение болды көп жағдайда, жаңағы сұраныстар азая бастады. Сол уақытта енді естисің ғой, енді қарап отырсаң кімдер қалды алаңда. Алаңда жан жақты әр саладан универсал кісілер қалды. Ал жаңағы жоқ, мен тек қана фотографпын, мен анамен айналыспаймын дегендер, олар сол күйінше шығарып салып тәуелсіздікке айналды. Ал сіздерде қалай, қандай тәжірибе болды? Мына енді диджитал қоғам, енді былайша айтқанда адам қоғамына үлкен әсер етуде. Сондықтан да қанша
диджитал адам санасынан қадамға екі-үш қадам ұзарса да, бірақ адами өз ой қабілетін мына қазіргі жасанды интеллекттен жоғары деп есептеймін. Ол өз пікірім. Неге дейсіздер ғой? Ең алғашқыда адам дүниеге келді, адамнан кейін осы диджитал туды. Еш уақытта диджитал енді асса да бір қадам асар, бірақ адами қасиет ол еш уақытта қалмайды. Тек өзінің осы диджитал кезеңінде туған қазіргі қоғамдағы балалардың интеллекттері соған қарап технологиямен баланың екеуін санасын салыстырған кезде осы тірі технология, мысалы сана екі есе көп деп есептеймін. Бірақ сонда да өзіміздің саясатымызды бірақ осы интеллектті алдыға қоямыз. Мысалы үшін ең алғашқы диджитал фотоаппаратыңызды қашан алдыңыз Бауыржан мырза? 2010-да алдым. Цифрлықпен екеуін салыстырғанның өзінде де ерекшеліктер бар. Мынау ақпарат беру саласында жаңағыдай ақпараттың жылдамдығын арту кішкене уақытын шегіртті. Өйткені шұғыл ақпарат беру үшін мысалы бұрындары осы уақытқа дейін бір күн өтсе, ал қазір түсіріп қазір жібереді. Бірден жібереді. Минустар да бар. Енді минустары енді тетікті әрқайсысы баса береді. Бірақ тетік басу үшін оғанда маман керек, оғанда білім керек, оғанда жаңды ертең қоғамға бір зиян болмаса, бір ауқат туғызбайтындай жасап тұру. Қазір бұл мәселен сіздермен пікір таластырамыз. Сіздерге қашан келді диджитал өмір? Мен 2008 жылға дейін, 2005-2008 жылдары менде пленкалы фотоаппарат болды. Ал 2008-де менің қолыма цифрлы фотоаппарат қолыма тиді. Сол кезде келді. Мен оған дейін әр пленканы аялап, сақтап, 36 кадрды біраз уақытқа дейін жеткізіп түсіріп жүрсем, цифрлық фотоаппаратпен флешка, мысалға 8 гигабайт ол кезде біраз уақытқа жететінетті, және ол түсірген суреттерді бірден ноутбукқа салып көшіріп алу мүмкіндігі болды. Және сол мен студент кезде бізге медиа журналистикадан Асхат Еркінбай ағай сабақ берген. Ол кісі біздің осы интернет әлеміне деген көзімізді ашты де. Ашты да әлеуметтік желілер, біздер сайттар, жеке блогтар сол кезде енді дамып, енді шығып жатқан кезеді. Бізге сол түсірген суреттерімізді жүктеуді тек айналамыздағы достарға емес, жаңағыдай көпшілікке, көп адамға көрсетуге болатынын көрсетті. Сол кезде маған түсінік, ой, сол кезде келді. Студент кезде. Айнұр ханым? Журналистика жағынан алып қарайын. Жалпы, негізінде журналистикадағы тұрақты нәрсе ол өзгеріс дегенді клише дейді, бірақ ол шынымен сондай. Қандай технология біздің өмірімізге келсе, ол бірден журналистикаға әсер етеді. Жалпы, енді осы цифрлы технологиялар біздің журналистикада бір жаңа бағыттар алып келді. Соның бірі мобильді журналистика. Мобильді журналистиканы біз жалпы 2007-ден бастаймыз. Бұл тарихын өте бертін. Ең алғаш iPhone телефоны, жаңағы Apple компаниясының өнімі пайда болған кезден бастаймыз. Жалпы Apple компаниясының өнімі біздің журналистикаға өте үлкен бір жаңа серпіліс алып келді. Оның бірі мәселен подкаст дейміз, қазір өте кен қолданысқа ие болып жатыр. Сол подкаст сөзінің өзі iPod дегеннің поды мен бродкасттың кастынан қосылған сөз. Одан кейін жаңағы iPhone пайда болғалы, ол біздің ақпаратты өндіру, тарату, сонымен қатар тұтыну сияқты біздің күнделікті әрекетімізге үлкен өзгеріс алып келді. Жалпы содан кейін оның енді өзгерістері, мәселен жаңағы user generated content деген пайда болды. Жаңағы біздің бұрын дәстүрлі медиада, мәселен, біз ақпаратты пассивті түрде тұтынсақ, яғни бір адам бірнеше миллион адамға сөйлейді, ал ол миллион адам ол ақпаратты жай ғана пассивті түрде қабылдайды. Оған реакция білдіре алмайды сол моментте. Ал қазіргі уақытта енді
мынау не пайда болғаннан кейін, цифрлы журналистика пайда болғанда, two way of communication дейді, коммуникация екі бағытта әңгіме түрінде жүріп жатыр. Біздің аудитория қазір тек қана пассив түрде қабылдамайды, сонымен қатар дәл сол моментте реакция білдіріп, мәселен, жаңағы интервью болса, өздерінің сұрақтарын қояды деген сияқты. Сондай жүріп жатыр. Енді бұл жаңа бізге жаңа технологияның әкелген жақсы жағы болса, оның жаманды жағы бар. Жаңа user generated content дегеніміз ол жаңа айтып отыр ғой, енді кез келген қолында цифрлы смартфоны бар адам контент өндіруші болып отыр. Соның ең алғашқы белгілері осы CNN-нің iReport дегені болды. Ол жаңа көрермендер өздерінің ақпараттарын өздері түсірген видеоларды жіберіп отырды. Енді плюстарын айтатын болсақ, мысалы, breaking news болады жаңағы. Төтенше жағдай болған кезде бірінші журналистен бұрын сол жердегі witness-тер, яғни көрермендер, соған куәгерлер өздерінің жаңа түсіріп сол жерден жіберіп жатырды. Ол енді бір плюсы деп айтуға болады. Жалпы мен енді мен үшін цифрлы жаңағы технология келген университет қабырғасынан десем болады, өйткені сол кезде смартфонды қолдана бастадық, сол кезде суретке түсіріп, жаңағы достарымызға жіберіп, әлеуметтік желіде бөлісу сол кезден басталды. Расында да мынау әсіресе мынау цифрлық фотоаппараттың пайда болуы және журналистиканың күнделікті рутинасына енуі жұмысқа журналистердің жұмысын бұрынғыдан да жылдамдық да іске асыруына себеп болды. Бұл әрине өте керемет нәрсе. Нәтижесінде сіз қоғамға ақпаратты өте жедел жеткізесіз. Десек те, басқа салаларда мысал үшін жұмысты көбейтіп жіберді. Мысал үшін менің саламда, мен ғылым саласындамын. Бір мақала немесе бір кітап жазуым керек болатын болса, қазір өте көп ресурс бар. Ол ресурстардың көбін жаңағы оқуым керекпін. Осыдан мысалы 30 жыл бұрынғы мен сияқты адам ол да ондай ресурс жоқ еді. Ол көбінесе қол жетімді жаңағы ресурстарды алып оқып сол арқылы өзінің еңбегін жаза беретін. Ал қазіргі кезде бізде керісінше өте көп еңбекті оқу керексің, сондықтан да жұмысты көбейтті. Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ, мысалы үшін цифрлық фотоаппараттың дүниеге келуі және сіздердің күнделікті өмірлеріңізге енуі сіздердің жұмыстарыңызды көбейтті ме, азайтты ма, жаңағы жылдамдық мәселесі сіздерді қатты шаршатып жүрген жоқ па деген сұрақпен ары қарай жалғастырсақ. Цифрлық фотоаппараттың келуі ол былайша айтқанда бұрынғы оға дейінгі машақатын азайтты. Жаңалықтың жаңағы жылдам беруін ұлғайтты. Және де көп нәрсені уақытты қысқартып қасқағым сәтті демарада жеткізу. Осы салада аппараттың жаңағыдай қазіргі технологиямен өзің адамға байланысты. Тек өзің үлгеріп отырсаң сол технологиямен. Ақпаратты жылдам жеткізу? Ақпаратты жылдам жеткізуіне ықпал өте үлесі зор деп айтамын. Әрине. Ал бірақ сіздің мысалы үшін жұмысыңызға ауыртпалығы тиген жоқ па бұның? Жоқ, бұл салада енді егер фотоға келсек, негізі цифровизацияның көп әсері көп қой. Біріншіден жылдан жылға уақыт зымырап жатыр. И адамның жұмыс істеу темпінде жылдамдық талап етіп жатыр. Қазір баяғыда мысалға фотограф бір аптаның көлемінде или бір екі үш күн көлемінде жаңағы материалды өткізсе, қазір сол белгілі бір 5 минуттың ішінде беретіндей. Мысалға қазір сен iPhone арқылы бірден фотоаппараттан алып алып, жүктеп алып, бірден сол жерде өңдеу жасап, бірден жаңағы журналистерге бере аласың. Яда сен қазір жалпы ғаламтордағылармен кім біріншілікке ұмтыласың, кім бірінші ақпарат таратуға. Сол жағынан сен жылдамдылығыңды мүмкіндік көп, тек қана сен жылдам болу керексің. Негізі цифровизация дамығалы жайбасарлардың несі емес, орны емес. Қазір кім жылдам, кім тез береді, сол бірден назарда. Ал былай қарап отырсаң, енді сапа жағына келсек, мысалға
Digital адамның интуитивті жаңағы несін сезімін бере алмайды деп ойлаймын. Өйткені көп жағдайда, қазір мысалға фото әлемде көп нәрсе жасалып тұрады. Сен қалай қазір жалпы өзіңнің болмысыңды бере отыра, сен өзгешеленесің. Ол ода не жоқ да мысалға. Ол жаңағы Midjourney болсын, әлі де біздің қазақтың несін беріп отыр ғой. Бірақ шынайы күнделікті жаңа ностальгия осы не осы адамның образын мысалға сен қарапайым күнделікті өмір сүріп отқан бірақ оның өзі де сол трендке қарайды. Сосын алгоритмдер өзгеріп отыр. Инстаграмда баяғыдай сен пост жазып немес, олда да сен күнделікті жаңағы пост жасап тұрып, күнделікті жаңағы бір тақырыпты қолданып тұрып, не жеткізіп тұрып, олай қимылдамасаң аптасына бір рет не қылсаң, сен уже банға кетесің. Сол себепті бұл жерде қазіргі Қазақстанда енді қоғамда көп қой. Біз әлем бойынша ғаламторды қолданушыларын бір ондыққа кіретін шығармыз. Өйткені бізден де вайн басталып жатады, нелер бар. Біздің қоғамда жаңағы әлемнің трендіне қарай алдын қатарда жүрген жастар көп. TikTok-та да бізде бір мен екін жаңағы TikTok хаустары. И қарап отсаң, қай сала болсын, сен өзіңді маман ретінде сол брендингті дамытпасаң, қазір сен керемет бір түсіргенмен сен өзгешеленбейсің. Сізге қалай әсер етті? Сау үшін. Журналистік қызметіңізге. Сапалы неге? Фотоаппарат, объектив, тағы да түрлі жарықтар, иә, дамыған сайын менің жасап жатқан жұмысымның да сапасы арта түседі. Арта түсті. Сен одан кейін ана түсіретін нәрсені, образды, иә, кеңістікті басқаша қарай бастайсың. Және де түсірген дүниелерді басқаларға да ұсынғанда, ну, сенімді ұялмай қалай өз жұмысын абыроймен ұсынуға. Қазір бір жағынан қарап отырсам, мысалға бір уақыттары жаңағы өңделген, енді көп жасанды образда актуалды болды да, қазір актуалды емес, қазір шынайылық. Фотожурналистикада қолданды ма өңделу? Әрине, кез келген қазір осы уақытқа дейін президенттің несін кадрын алсаң да сен сезесің ғой, ол өңделген. Өйткені жаңағы фильтрлар қойып, фильтрлар бар, одан бөлек жаңағы керек бір белгілі бір мүшелерін қысқартып дегенде, ал қазір көп жағдайда шынайылықты талап етеді. Өйткені фотошоппен жаңағы подбородығын алып тастау дейді, не дейді, сол сияқтыларды өмірде адам қалай солай көргісі келеді. Ал сен ғаламторда көрген кезде сен сенбейсің. Қазір 80% сен өзің жаңағы телефонмен түскенін көп лайк жинайды жаңағы профессионалды фотоға қарағанда. Сол себепті фотосуретшілердің ең басты мақсаты ол шынайылықты беру, өңдеусіз жаңағы бар жарықпен жаңағы адамның ішкі эмоциясын жеткізе білу. Ал жаңағы өңдеу оның бәрі қазір кез келген сол кадрды алып өзінің соткасымен бірден мысалы мен бір таныс қызым бар, өмір айтады, неге осы маған жігіттер қарамайды, не өйткені айфонында тұрған не кадры ол 10 шақты приложениеден өтеді да сосын қояды, сосын олар ана ғашық болады да неге WhatsApp-тағы суретіне қарап, сосын бір кездескен кезде ол басқа адам екен да. Фильтрдің соншалықты қолданғаны адам, сол себепті тәжірибеде көпсі енді жастардың арасында өтті ғой, ана күшті керемет бір қызға ғашық болып барса ол басқа қыз болып шығады. Иә, қарап отырсаң қазірде де ғаламтор болсын не болсын, біз кез келген жаңа политика болсын адамдар, тұлғаларды көрген кезде олар өмірде бөлек. Қандай да нені айтсам, нәртіске қарағанда менің анам мұны есе жас екен ғой дейсің мысалы. Қарап отырсаң кейде жаңағы маркетинг құралдары бойынша да қазірде мысалы дижиталда шынайылық эффект ол тек қана вау жаңағы эмоцияны ояту үшін ғана, ал бірақ ондай нәрсені біз қолданамыз тек қана егер ол тек қана онлайн қоғаммен айналысады, бірақ өмірде офлайн кездеспейді.
Вот сондай кісілер үшін, өйтіп жаңа образда жүре беруге болады. Жаңа аватар образында еледі. А былай қараватсаң, қазір соңғанында келдік. Digital өмір қалай еші бізді өзгерді. Қазір танысым жаңа айтатты. Қызы пикникке барып қайттым, не шопинг жасап қайттым, не қылдым деп. Мен бір қуанып жүрсем, сөйтсе ол онлайн ойында жүреді екен да. Иә, онлайн. Иә, иә. Онда да қорқынышты тудыртады. Өйткені виртуалды өмірмен, виртуалды өмірмен шыны, ол үйден шықпайды екен сонда. Айтады жаңа пе балдармен пикникке барып қайтам. И жаңағы виртуалды өмірде өзің бір фильмдерде де бар еді ғой. Виртуалды өмірде қыз еді, бірақ кездескен кезде еркек болып шығады. Сол сияқты қорқыныштар ояды мүмкін. Мынау неде көптеген ақпарат агенттіктері бар ғой. Олардың сасын талаптары бар фотожурналистикаға байланысты. Иә? Ол талаптардың ең бастыларының бірі жаңағы ешқандай да қандай да бір өңдеудің болмауына байланысты. Ал бірақ бізде қазір әлде болса өңделіп беріле ме жаңағы? Негізі әлде де өңделеді. Көптеген барлық мысалы мен сіздерді өңдейсіз ба? Жақсы сұрақ қойдыңыз. Қазіргі ең басты мына ақпарат саласы, осы журналистика саласында тағы да бір не ашылды ма, ашылмады ма, осы салан, осы суретті зеріктейтін қаншалықты 100%-лық мысалы фейкмейкер ақпарат саласы сырт жақтан бір фото егіп оны былай жарая салмайды. Оны 100% жаңағы сарапқа салып верификация жасап и сосын ғана содан кейін барып ақпарат шығарады. Оның өзі уақыт алады. Бірақ қазіргі осы тағы да салада осы маманда білмеймін бар ма жоқ па осы бір форумға қатыстым шетелде. Сол кезде бір сондай отдел ашқан. Осы видео жағынан, фото жағынан жаңағы 100%-лық дәлел верификация жасайтын сала маман ретінде қазір жаңадан не қылыватыр. Өйткені осы көп не көбейіп кетті. Фальшив жаңағы фото, фейк фотолар, жаңағы фото манипуляция жасауға. Өйткені қазір осы ненің дамыған сайын оғанда адамды бейімделіп тез анықтау және де осындай жаңағы анық 100%-лық шынайы ақпаратты жіберу деп ойлаймын. Енді өзіңе ал өзіңіз өңдейсіз бе, мысалы фильтр қоясыз ба? Осы нәрсе сұрақ қазір бүкіл жұмыс осы істеп жатқан кезде жұмысқа кірген кезде бірінші очередь осыны сұрайды, сен істей аласың ба деп. Ал менің болған қарсымын, бірақ 50% білемін, бірақ еш уақытта қолданбаймын. Неге дейсіздер ғой, ол ақпарат саласында ол мүлдем қателік, бірақ кейбір жерде де қолдануға болады, бірақ өз ретімен. Мынау Associated Press фотожурналисі үздік фотолар үшін Пулитцер сыйлығын алған Люхен Шинге деген фотограф былай депті. Жаңағы менің дейді ұстазым маған жарық пен композицияны үйретті. Фотография ненің фотография емес екендігін жаңағы осы екі нәрсе белгілейді депті. Жарық пен композиция. Фотожурналистикада қаншалықты маңызды? Өте маңызды. Мысалға көптеген мысалға байқаулар қатысқан кезде талап тек қана жаңағы түспен ғана өңдеуге болады, бірақ натураль. Ал көп жағдайда мысалға жаңағы кесіп не қылуға болады, бірақ именно вот нені ретуш қолдануға болмайды. Қазіргі ол баяғыдан келеатқан талап. Көп жағдайда жаңағы қай кез келген баспаны алсаң шетелдік, оларда жаңағы фоторедакторлар бар. Нелер бізде өкінішке орай фоторедактор түгіл фотографтардың жаңағы авторлық құқығын қадағаламайтын СМИ көбейіп кетті. Баспалар да көп. Мысалға ғылымға келсек, біз қандай да ақпаратты алған кезде сілтеме береміз ғой. Ал именно фото өнер жағынан бізде сол ғылым саласында жүрген жаңағы бетке ұстар азаматтардың өздерде кейде бетіне қарауға кітабына қолданса ма бетіне қарағында келмейді соншалықты. Өйткені біздің фото әлемінде фотографтардың жұмысын бағаламайды десек те болады. Сол себепті сондай кісілерді көрген кезде менің ойымша
фото саласында жүрген кісілердің өздері кінәлі деп ойлаймын. Неліктен? Өйткені өз жұмыстарын, мысалға, я қолданды. Оны бей қара, былай қарауға болмайды. Оларды, я сен заңды тұрғыда шешу керексің. Я да болашақта, көп жағдайда мен, егер мен суретімді бағаламаса, белгілі бір неде, оны нағыз жүзін көрсетуге тырысасың. Өйткені фотожурналистикада біз адамның халық алдында бәлкім не шар, өте келбетті болып көрінеді, бірақ нағыз сен оның керемет жағында көрсетуге болады, эмоция арқылы не болады. Бірақ просто ол ішкі айқай ғой, өйткені жақында да сондай нәрселерді байқайсың. Ал енді бұл талап бізде өндеуге не қатысты болса, мысалы көп жағдайда фотона жаңағы шетелде қазір Vogue болсын, не болсын, Photoshop қолданса, Use it for Photoshop деп эмблема қойылды. Оларда санда кәдімгі не алған. Сосын көшедегі билборд болсын, егер ол өнделген, я да цифровизацияны өткен не болса, оны көрсету керек. Өйткені ол адамның комплексін оятатын құрал. Сол себепті бізде көп жағдайда сен бұл өндеуге мықтылығына қарай, жаңағы эффектілер қолдануына қарай сондай мамандар талап етеді, бірақ көп жағдайда оны көрсетпейді ғой. Біз кәдімгі образ сыздай істейміз, жоқ адамнан бар қылып. Сол себепті кейде ақсандап жүрген нені күшті қылып көрсету керек, видеода да. Өзі әрең келатады, а видеода андай керемет. Ол да менің ойымша көп жағдайда халықты алдау деп ойлаймын. Ол қаншалықты оны қолданған күнде де, бірақ интуиция, қазір фото әлем болсын, не болсын, интуициясы дамыған адам, ол кез келген технологиядан да асып кетеді деп ойлаймын. Ал енді осылайша жаңағы әсіресе мынау этика проблемасына жайлап келіп жатырсыз, авторлық құқық деген мәселе бар, жаңағы авторлық құқығы сақталмайды дегендей болдыңыз. Мысалы үшін, Айгерім ханым, сіздің авторлық құқығыңыз бұзылған кездер болды ма? Менде жеке қатты болмады. О баста түсіріп жүрген кезде біздегі ең көп кездесетін мәселе ол біздің түсірген фотосуреттерді біз әлеуметтік желіге жүктейміз ғой. Және біздегі басылымдар, сайттар ол брауз сұрамайды, мысалға ол алады да өздерінің басылымдарына жариялайды. Кейде тіпті авторды да көрсетпейді бізде. Менде бір-екі газет болды жариялаған, бірақ мен ол кісілерге ескерттім. Бірақ кейін соңына аты жөнімді жазып қойды. Аты жөнімді жазбаған? Иә, аты жөнімді жазбаған. Қайдан алғанын да сілтемесін көрсетпеген. Біздегі ең басты мәселе біздегі фотографтардағы осы суреттерді ұрлау. Ол тек жеке басылымдар емес, ол баннерлерге, ол кітаптарға, оқулықтарға біздегі. Бірақ біздің ең өкініштісі, біздер қазақпыз ғой, жаңағыдай оның соңынан түсіп, сотқа беріп, ары бері шапқылап жүргіміз келмейді де, біз бәрлігін жылы жауып қоя саламыз. Екі ақ адамды білем, мысалға мен өзім жеке басым, Максим Золотукин бізде, содан кейін Сәрсенбек Қызайбекұлы деген аға бар, сол кісі де қайбір жылы өзінің суретін рұқсатсыз қолданған, жаңа баннерге шығарған наурыз кезінде ұлттық киіммен түсірген суретті сотқа беріп, ол кісі жеңіп шықты. Акиматты, иә? Иә, Алматы қалалық мәдениет басқармасы ма жоқ, қалалық әкімдік пе, нақты есімде жоқ, бірақ сотқа беріп жеңіп шықты де. Біздер осылай суреттерді үлкен жаңағыдай, мысалы оқулықтарға да шығып кеткеннен кейін ол пәленбай мыңдаған данамен таралады ғой, ол авторға гонорар қаламақысын төлеу керек, еңбек ақысын төлеу керек. Ал бізде ол мәселелерге сол бейжай қарайды, жабылып кете береді. Бірақ соны фотограф өзі талап ету керек ше, жаңағыдай. Әрине. Қаламақысын беріп, заңды түрде ол суретін алуды. Көп жағдайда біз өзіміз шетке өзіміз ұқса саламыз. Осын бәрі айтып отқан сол қой, бұндай жайттың болу тек қана кінәлі фотографтардың өздері. Өйткені өз құқықтарын іздемейді дейсіз бе? Өз құқығынан бөлек фото саласына құрметті көрсету үшін бірінші сен оны қадам жаса. Өйткені мен бірінші рет маркетингтен фотоға ауысқан кезімде мен анам өзі айтқан,
сен не магистратураны фотограф болу үшін бітірдім ба деді. И сол уақытта ойланған неге фотограф бір андай қор көреді. Иә, қор көреді. Сондай бір ой қалыптасты да. Сол кезде неге фото саласы осыған келді. Өйткені көп жағдайда көп коммерциялық фотомен айналысқан, бірақ жаңа суретші ретінде өзін ұмтылыс көрмегендіктен тек қана ақша табу белгілі бір тақырыпты қозғап, я да белгілі бір образдарды, визуалды тарату ойында аз деп ойлаймын көп фотографтарды. Кез келген мысалға жастардың арасында кейде менде де келеді сұранып, үйретесіз ба, неғасы, мақсатым не такой, ақша көп таба ма, неға ма, уже түсінікті да. Ең басты мақсат. Қалай ақша таба. Айнұр ханым, ғалым ретінде айтыңызшы, осы авторлық құқық мәселесі, жалпы этика, фотожурналистика тұрғысынан этика мәселесімен қалай күресуге болады? Не істеу керек? Енді жаңағыдай фотографтар өздерінің құқықтарын талап ету керек. Бұл енді тек Қазақстан емес әлемде болып жатқан нәрсе ғой. Жалпы бізде мынандай түсінік бар, егер ол әлеуметтік желіде жарияланған нәрсе болса, ол қоғамның игілігіндегі дүние, соны оны рұқсатсыз пайдалана беруге болады деп ойлайды. Ол кейде олар жаңағы атын атап жазады, бірақ кейде жазбайды. Оны сіздер оны сотқа берсем, ол уже әлеуметтік желіде жарияланған дүние, ол қоғам уже көрген дүние, оны ала беруге болады деген ой бар да, бірақ бұл олай емес. Мәселен, жаңағыдай неде Associated Press айтып өттіңіз, оның жаңағы несі редакторлар айтады, егер біз қандай да бір ақпаратты әлеуметтік желіден алған жағдайда, видео болсын, фото болсын, или мультимедиалық жаңағы туынды болсын, оның несі, оның авторлық кімде екенін білуіміз керек. Содан кейін барып одан рұқсат алып барып жариялаймыз дейді. Осыған байланысты жаңағы Францияның France Press деген агенттігі істеген жаңағы Гаитидегі жер сілкінісі кезінде фото іздеген. Сол кезде Твиттерге жүгінген екен. Сол жердегі бір жаңағы Твиттер қолданушысы жариялаған суретті. Содан кейін олар бірақ оның рұқсатымен алып жариялапты. Бірақ проблема мұнда, ол Твиттер қолданушысынікі емес, ол профессионал фотографтың несі жұмыс екен. Соның кесірінен ол жаңағы фотограф оны сотқа беріп, 1,2 миллион доллар өндіріп алған. Франс? Иә, Франс Престен. Өйткені ол жаңағы Твиттердікі емес, бұл жерде енді уже сондай өндіруге болады. Сонымен қатар жаңағы әлеуметтік желіге байланысты тағы да Flickr бар. Жаңағы сонда жариялаған бір әйелдің суретін тоже бір шетелдік басылым өздеріне пайдаланған, одан рұқсат сұрамаған. Сол үшін ол да сотқа беріп жаңағыдай ақша өндірген $400. Енді аз сумма болса да ол уже өзінің суретін бізде, мәселен, егер мен суретімді біреу пайдаланса, мен де сотқа бере аламын. Ол тіпті әлеуметтік желіде мен жариялаған нәрсе болсын, қоғамның игілігіндегі дүние болса да оған олар рұқсат сұрау керек. Әсіресе фото бейнені қолданған кезде. Жоқ, тек қана фото бейне емес, жалпы кез келген контентті. Кез келген контенттің өзінің авторы бар, оның авторлық құқығы белгіленген. Бірақ енді сондай енді ол қоғамды да бір жағынан үйрету керек те осындай мәдениетке, ол көбірек насихатталу керек, айтылу керек. Біздің көптеген ұлттық арнада да мысалға жаңалық жүргізуші жүзі отырады да, артында кадрлар жүреді. Көп жағдайда мысалға мен оны кейін байқай бастадым, фотолар жиі қолданады қазақстандық фотографтардың, бірақ ешқандай сілтеме жоқ. Кішкене болса да не қойылу керек онда да. Арнаның көптеген Қазақстанның арналары авторлық құқықтың насихаттаушы деп айтуға болады. Өйткені олар жаңағы басшылықтан ондай не жоқ та, тапсырыс жоқ. Сол себепті новостной редактор ойына келген кадрды алып, бізде тек қана құқықты қорғайтын СМИ-дан, мен тек қана мақтанышпен айтамын, қалған СМИ-да көп жағдайда қолданады деп айтамаймын. Ал шетелдік неге келсең, олар арнайы саған қағаз жібереді, договор жібереді. Бізде фотографтар, олар ешқашан жаңағы ақша үшін не қылып тұрған емес, жай ғана оларға назар қой, рұқсат сұраса, олар ашық бере салады. Өте сирек бізде жаңа ақшаға қадалып қалған. Сол себепті кейде өкініш оятады, неге бір жазып арнайы сұрай салса да ешнәрсесі кетпейді.
Бірақ сондай, енді уақыт келе, қазір көбейіп атыр журналистердің өздері арнайы. Бірақ осылай проблематиканы көтермесе, ойына да келмейді. Сол себепті бұл проблематиканы кім айтады? Тек қана фотографтар, тек қана сол видео материал жасайтын кісілер. Сол үшін сіздер бір фото сурет түсіргеннен соң, бұның авторлық құқығы бірден автоматты түрде сізге өтеді ма? Сіз түсіргеніңіз үшін әлде бір процедурасы бар ма? Еліміздегі заңнама бойынша. Негізі заңнама бойынша бір түсінгенім, арнайы бір тіркелу керек, не қылу керек деп. А негізі JPEG бар, RAW файл бар. Сен камерамен түсірген солай да дәлелдеуге болады. Бірінші кездері Қазконтентке. Ана диджитал не бар дейді ғой, із. Иә. Бірінші кездері Қазконтентке тіркеу керек, не қылу керек сондай бір. Кейін қарап отсаң, бізде авторлық құқықтың бұзылуына қатысты фотографтардың арасында ең белсенді көбінесе назар аудартатын ол жаңа Максим Золотухин. Соның арқасында көп нәрсені біле бастадым. Кез келген уақытта Максимге звондасаң, соншалықты жаңағы көптеген енді кейстарды көріп-көріп адвокат болып кеткен ба? Адвокат болып кеткен. Бір жағынан ол қарапайым. Өткен көптеген баяғыдан келе жатқан фотографтардың өзі кейде бірінші кезде бастайтын кезде сіз фотограф дайындайсыз ба, неге аса? Оларда андай мышление болды. Зачем готовить конкурента? Максим сияқты, как Фархат, который ондай аз жаңа баяғыдан келе жатқан өздерінің шәкірттерін дайындап не қылып. Сол себепті ғаламторда Макстың өстіп бөлісіп жүргені ол өте көптеген бастап келе жатқан фотографтар үшін ол керек дүние болды. Ең көп бәсекелесі ең көп сала фото суретшілік, бәлкім фото журналистика. Сіздердің жаңағы бәсекелестеріңіз тек қана әріптестеріңіз емес, бүткіл халық десек те болады. Бұлар сіздердің, бұл жағдай сіздердің жұмыстарыңызға қандай да бір әсер ете ме? Немесе сіздің жұмыс істеу рутинаңызға? Егер конкурент көре берсе, сен сол неде үңгірде қалып қоятын сияқтысың. Өйткені ең бастысы сен өзіңнің ішкі дүние не қалайды, өзің ұмтылысын қайда, мақсатын қайда, сол жолмен жүріп, сол бағытпен жүрсе, мен ойымша ол бәсекелестік сезілмейді. Ал ол жаңағы өмірде де көре алмаушылық деген бар ғой. Біз анау көре алмайды, анау көре алмайды деп сөйтіп жүре берсең, сен қайдан дамисың. Сол себепті мен ойымша жай өзің қадамымен жүріп, оны сезбеуге болады. Бірақ қазір диджитал дамыған кезде, как раз бәсекелестік именно вот немен роботпен болу мүмкін. Именно вот технологиядан жаңа тездету деген сияқты. Және де бізде фотографтар бөлінеді ғой, ол сала-сала бойынша. Ол той түсіретін фотографтың саласы бөлек, жеке фотосессиялар жасайтын фотографтар бөлек, сән бөлек. Журналистиканың өзінде де фотожурналистиканың жалпы жаңалықтар түсіретін фотожурналист бар. Және де мысалға ол фотожурналист жасайтын нәрсені ол кез келген жаңағыдай қолына телефон алып немесе фотоаппарат алып жасайтын адам жасай алмайды оны. Оны бір рет мысалға түсіріп кетуі мүмкін, бір оқиғаны көрді, немесе бір жаңағыдай куә болып қалды, ол жерді түсіріп әлеуметтік желіге жариялауы мүмкін. А бірақ ол оның ар жағындағы дүниелерді бере алмайды, фотожурналист сияқты зерттемейді, жазбайды, ол кім, ол неге ол оқиға болды. Өте дұрыс айтасыз, мысал үшін мен визуал композиция сабағын берем, сол жүрдің ішінде жаңағы фотожурналистикаға да қарап өтеміз. Сол кезде мысал үшін спорт фотожурналистикасы жайында айтқан кезде, спорт фотожурналистикасының ең негізгі ерекшелігі ол сол сәтті табу, сол моментті де жаңағы анау доптың тебілген уақыты, жаңағы эмоциясы, спортшының эмоциясы, және тағы да ұшып бар жатқан жер, құлап бар жатқан жер деген сияқты. Оны кез келген фотограф барса түсіре алмайды, өйткені ол кезде сіз фотоаппараттың настройкасын мүлдем басқа нәрсеге ауыстыруыңыз керек. Ұсталымды азайтасыз, жаңа диафрагманы, жарықты, сіз барлығын балансты реттеуіңіз керек те, ал оны жаңа бір басып, мен фото түсірдім деп автоматты түрде түсіретін адамдар, ол спортты барып түсіре алмайды, немесе балетті барып түсіре алмайды. Ол әр бағыттың түсіретін дүниесі басқа да, тәжірибе басқа,
білім басқа ма, қалай өзі? Жоқ, жаңынан еще тәжірибе шар, өйткені, мысалы, ол жаңа адамның болмысына қарай, біреу тек қана жаңа фэшн түсірген жақсы көреді, біреуіне. Мысалға, мен жаңағы жеке фотографтардың көбісінің жұмысына қарай, анда шақырсам, анда шақырсам, келсе бермейді, өйткені жаңа кісінің графикіне қарай, мен мысалға, әбеткеден ұйықтап, ұйқымды қандырып, сосын барып жұмысына кіріскенде. А ол жаңағы жеке фотографтар ол жаңа көмекші сияқты ғой, мысалы қасында азаннан кешке дейін жүреді. Вот сондай ритмға дайынсың ба? Сосын жаңағы спортта да мысалға мен жаймен жүріп түсірген жақсы көремін, анау табиғатпен жаңа тамсанып, а спортта сен жүгіріп жүру керексің ғой. Солда да бар шығар. Как раз Айгерім айтып отқаны, өзінің икеміне қарай. Ең іш пыстырарлық фотожурналистика түрі, менің ойымша, мынау ресми жиындар фотожурналистикасы деп ойлаймын. Жалпы жаңалық фотожурналистикасы. Ол жерде композицияны құрастыру да өте қиынға соғатын шығар. Ол жерде эмоция шығар, өйткені кадрдың ең басты мақсаты эмоция ойлату ғой. Енді сол уақытта кім тренд? Мысалы үшін осындай баспасөз жиналыстарын, жиындарына барып түсірдіңіз ба, Айгерім ханым? Түсірдім. Мен Шымкентте, Шымкент қалалық, Шымкент келбеті деген қоғамдық саяси газет бар. Мен сол жерде бір жарым жылдай жұмыс істедім, журналист болып жұмыс істедім. Бірақ іс-шараларды енді фотоаппаратыммен өзім барып түсірдім. Ол қиыны біздегі ресми іс-шараларды, ол сіз мысалға сөйлеп тұрған спикердің жаңағыдай бүкіл болмысына мән беруіңіз керек те. Сіз оның сөйлеген кезде оның аузы, көзі, шашы, тіпті оның ар жағындағы тұрған адамдар жаңағыдай көзі жұмылып қалмады ма, ол тек басты спикер ғана әдемі шықса болды деген сөз емес те, оның артқы жағындағы бүкіл фондағы дүниелердің дұрыс тұрғаны маңызды, дұрыс жарықтың түскені маңызды, соның барлығы на келген кезде ол да негізі оңай емес, қиын. Өте қиын. Және ол сіздің түсіріп келген нәрсеңіз ол газетке, жаңа ресми газетке, ресми сайтқа беруге жарау керек. Және ол әр адамның мысалға бір түсірген кезде, мысалға жаңа жиналыста сөйлеп тұрған кезде ол мүмкін оң жағынан түсірсеңіз, ол басқаша сол жағынан түсір, ракурс маңызды да. Сіз барлығын барған сәтте сол жиналыс болып жатқан орынды қай нүктеден түсіресіз, қай жерде, қай кезден аласыз, немесе лента қияды, олар бері қарай жүреді. Сол барлық әрбір деталі, әрбір несі, әрбір процесс маңызды да, ол оңай дүние емес. Олай болатын болса, үлкен тәжірибе және де. Иә. Олай болатын болса, қазіргі кезде мысалы үшін көптеп айтылып жүрген бір не бар ғой, жаңа қауесет. А, жаңағы фотожурналистер уже керек емес деген сияқты. Бұл қауесет, бұл сөз жаңағы шындыққа жанаспайды дейсіздер ғой. Жанаспайды, өйткені ол мысалы фотожурналист ол журналистиканың этикасына сай, принциптеріне сай, стандартына сай әрекет жасау керек. Мәселен, алған объективтегі сіз оқиғаны қалай алып жатырсыз, мәселен ол жердегі сіздің шынайылық, ол оқиғаны шынайы жеткізу, сондай жаңағы сіздің жаңа объективтегі адамыңызға деген құрмет, сіздің оқырмандарға жаңа көрермен оны қарайтын адамға деген құрмет, оның барлығы оның журналистик стандарты, жаңа фотожурналистик стандарты, ол енді жалпы журналистикадағы этиканы меңгеріп шығатын адам ғой. Оны кез келген адам біле бермейді, сондықтан ол өте оның біреудің қарапайым халық оның профессионал журналистің еңбегін баса алмайды. Өзіндік орны бар деп. Өміршең дейсіз. Бір жағынан не пропаганда бар ғой. Мысалға енді мемлекеттік арналарды қарасаң, ол белгілі бір адамдарды өзінің несін жақсы жағын көрсету керек да. Сондай уақытта мысалы болады кейде. Сен оны тек қана басқа оппозициялық нелер түсіріп атса, сен оны жасай алмайсың журналист ретінде. Өйткені сенде жаңа редакцияда осындай талап бар. Сол кезде мысалға текстте былай болуы мүмкін, а кадрда сен сол басқа эмоцияны беруге болады да. Мысалы кадрда өтірік айтып тұрған, жаңа текстте өтірік айтып тұрған кадр арқылы беруге болады. Текст демекші, сіздер фотожурналист ретінде мәтінде жаза аласыздар ма? Жазу сіздерден талап етіле ме? Негізі көп жағдайда фото өз сөйлеу керек, бірақ кейде мысалға белгілі бір кадрды жеткізу үшін текст те керек. Өйткені
толықтыру үшін сен өзін не сезінген жеткізу үшін, бірақ негізі фото өзі сөйлеу керек. Текст ол бір белгілі бір тақырыпта фото репортаж жариялайтын кезде 15-20 суретпен текст жазамын. Ол оқиға емес, мысалға бір кейіпкер болсын, тек сурет қойсаңыз ол адамдар түсінбейді ғой, ол мысалға кім, қандай іспен айналысады, қайда тұрады, қандай басынан оқиғалар өтті деген сияқты. Мен міндетті түрде текст жазамын, және де фото көрмелер өткізген кезде де әр суретті қазақша, орысша, ағылшынша текстпен беруге тырысамын. Мынау фотожурналистиканың өзі бірнеше жанрға бөлінеді, білесіздер, жаңағы жаңалық фотожурналистикасы, спот ақпарат, жаңағы жедел ақпарат фотожурналистикасы, репортаж, фоторепортаж, одан кейін сұхбат, одан кейін спорт, мода, және саржағал жаңағы фотожурналистикасы. Саржағал? Жолтая пресса дейді ғой орыста. Орысшалап айтқанда жаңағы біз қазақшаға өте жақсылап аудардық саржағалды, әдемі естіледі. Мысал үшін сіздерге осы жанрлардың ішінде қайсысы ыңғайлы, қайсысын ұнатасыздар, көбінесе қайсысымен жұмыс істейсіздер? Фотожурналистика тұрғысынан қарайтын болсақ, иә, мен деректі фото және де фоторепортаж, аха, сол жанрда жұмыс істеймін. Неліктен жалпы өзіме қарапайым еңбек адамдарын, әртүрлі әлеуметтік ауыл аудандардағы ешкім бармайтын, ешкім білмейтін әлеуметтік мәселелерін тағы да сондай көптеген дүние түсірген ұнайды. Ерекше қызық кейіпкерлер еңбекпен айналысатын олар сол фоторепортаждармен беремін, және деректі фотомен. Сізге? Мен енді универсалмын, өйткені жаңағы деректі де и фоторепортаж ретінде кейде бір образдарды өзің сыздавать етесің, енді қалыптастырасың. Сол себепті бір бағытта жүру менің ойымша қазақстанда фотограф үшін ол мүмкін емес, егер сен белгілі бір жерде жұмыс істемесең. Ал сен тәуелсіз фотограф болғаннан кейін сен жан жақты болу керексің, өйткені ақшаны да табу керек, өзінің өнерімен де таныстыру керек. Сол себепті әр жанрда түсіруге өзімді дамытуға тырысамын. Бауыржан мырза, сіз қай салада, қай жанрда сіз көбінесе? Енді жанр демекші, әр жанрға, әр салада тек өзін ешқандай қоспасыз, ешқандай бояусыз текстпен қоғам керек нәрсені үлестіріп түсіріп жаңалыққа шығарса, ең басты міндет сол деп ойлаймын. Енді әркімге әртүрлі болып естіледі. Мысалы, мен мысал келтірейін, фотографтарда да күйзеліс болады, жаңағыдай дағдарыс болғанда, жаңағыдай шығармашылық неден дағдарыс бәрі болады. Осы салада жүріп мен бір нәрсені ұғындым да, қазір қоғам жылдам болып жүргеннен сағызында тәтсіз кетіп қалады. Мысалы, бүкіл анаған ауысып бүйтіп жүрген кезде мен 10 жыл түсірген кадрлар бар, ол кезде ұнаған жоқ ол кісілерге. Неге дейсіздер ғой? Ол кезде ол кісінің ойында басқа ойда болды да, өйткені ол заманға мен сүйретін талабы болған жоқ. Неге дейсіздер ғой? Мен көрсеткен ол кісінің бойындағы керекті, маңызды өзінің бойындағы көрсету еді. Ал ол кісіде тек сол заманға талап жаңағыдай жылтырап көрсеткізгісі келді. Бірнеше жыл өткеннен кейін енді өзіміз дағдарысып бүйтіп жүріп көшеде кетіп бара жатқан кезде кісі көріп қалды да, амандасып тоқтады. Білесің бе, сен осы кезде түсіріп едің ғой деп. Иә, мен түсіріп едім ғой, сәтті шыққан дейді. Сосын ойланып, неге дедім, ол кезде мен ұнатқан жоқ едім дейді. Қазір осы алдыңғы күні үйде отырып бір бос уақыт болып қалды, ашып бүйтіп қараған кезде ең маңызды адами қасиет суға көрінбейді. Солнан кейін мен мынандай ой туды да, қанша заман талабы қазір тик ток болсын, басқа болсын, нелердің бәрі ауысқанымен бәрі
түп стержен ол еш уақытта кетпейді деп ойлаймын. Қанша жылтырады, қанша эффект қосты, қанша неғылмен, бірақ адами қасиет ішіндегі көрсету, ол біз жауып тастай алмаймыз, тосқауыл қоя алмаймыз. Тек қалатын бір 10-15 жылдан кейін сол сәттер бәрібір де есте қалады сәт деп ойлаймын. Бізде фотоөнер қоғамдық бірлестігі бар, төрағасы Асылхан Әбдірайымұлы аға. Осы қоғамдық бірлестіктің жақында Қазақстанда тұңғыш рет деректі фото курс ашылды Алматыда. Қазақстан бойынша осы іріктеуден өткен 20 шақты фотографтың басын қосып, қазір Серік Мұқышылаға сабақ берді бізге. Ол кісі 2017 жылы әлемнің ең үздік 10 фотограф қатарына енген, Қытайда ең үлкен сыйлықтарды жеңген, осы елге келгеннен кейін осы білімімді осы қазақ фотографтарына үйретейін, жаңағыдай оқытайын деген тәжірибемді бөлісейін. Сол немен ашылған. Сонда біз 3 күндік сабақ, ол жаңа ұзақ мерзімді курс. Сол 3 күндік сабақтың өзінде біз мысалға батыс, Европа, көптеген елдердің фотографтарымен таныстық. Олардың жасаған жұмыстарымен. Сонда мысалға көп ол елдегі фотографтар тек бір рет қана түсіріп қоймайды, ол мәселені ол 10 жыл жүреді, ол 5 жыл жүреді кемінде. Ал біздің елде ол мүмкін емес те, ол сіз олай бір саланың, бір проблеманың, бір тақырыптың соңынан түсіруге кетсеңіз, сіз мұнда аш қаласыз. Оны сіздің жаңағыдай олай ұзақ уақыт зерттеуге сіздің жұмыс істейтін орныңыз немесе қалай қалтаңыз көтермейді ол бір дүниемен айналысуға. Сол себепті мен де мысалға бір күні той түсіремін, мысалға бір күні жеке отбасылық фотосессиялар жасаймын, бір күні жаңа туған бөпелер түсіремін, бір күні табиғатқа шығамын. Қосымша жұмыстар. Әртүрлі. Мен де мысалға тек бүкіл нәрсені тастап деректі фотомен түсіріп кеткім келетте айналысып, бірақ оған менің жағдайым көтермейді оны қалай ары қарай ол дамытуға. Сол себепті де бізде журналистерде мысалға бір күн экономиканы жазады, бір күн саясат, әртүрлі тақырыпта ғой. Сол сияқты фотографтарда біз әртүрлі салада солай жүрмізде, ал негізі бір салада кәсібіленген жақсы дейсіз бе? Иә, бір салаға солай. Мысалға бізде Жеңіс Қабаяға спорт саласында ғой, ол кісі сияқты мысалға спортты түсіретіндер азды. Дәл солай әртүрлі жанрға, әртүрлі бағытқа біз бөлініп түсірсек, бізде фотография бұдан да қарқынды, бұдан да тез дамитын еді. Біз жаңағыдай әртүрлі суреттермен, біз уақытымызды, энергиямызды солай әртүрлі дүниелерге жұмсап кетіп жүргеннен кейін, бір қатты нәтижеде көрінбейтін сияқты. Сіздер мысал үшін тәуелсіз фотосуретшісіздер, тәуелсіз фотожурналистсіздер. Медиаменен байланыстарыңыз қаншалықты тығыз? Мысал үшін аптасына қанша заказ орындайсыздар, тапсырыс беріле ме, жалпы қалай сіздерде? Медиамен ондай репортаж жасау, документалдық спецпроекттер жасау ондай көп аламын деп те айтпаймын. Өйткені бір екі рет өзіне ұнайтын бір тақырып болса аласың, өйткені төлем ақысы өте төмен көп жағдайда. Көбінесе мен мысалға жеке тұлғадан жұмысын істей отыра, содан түскен тапсырыс алып. Сол қаражатты өзімнің белгілі бір жобама құю. Өйткені үкіметте ондай жоқ деп ойлаймын. Бізде шетелдік жаңағы гранттар сияқты, бізде арнайы бір фотографтарға жыл бойы бірдеме Қазақстан жаңа дүниесін түсіруге бір назар жоқ, қаражатты көмегі. Сол себепті тек қана осылай өзін параллель өз жаңа жобана құя отыра, кейін ұсыныс түседі. Бізде тек қана бастапқы кезден қолдау емес, ал шетелге танылған кезде қолдай бастайды. Кім сияқты ғой, Иманбек болсын, не болсын, шетелде уже танылған кезде сол уақытта, ой, біздің тәрбиелеген не ғой, сол сияқты әлі бар. Ол біздің жаңа жоғарыда отқандардың негізгі комплексі деп ойлаймын. Кейде сайттар тапсырыс береді, ол өздеріне керек тақырыпта, мысалға 10 фоторепортаж, осы 2 айдың ішінде 10 фоторепортаж түсіріп жазып берсең деген сияқты, бірақ ондай ұсыныс
жиі болмайды. Жаңағыдай менде жеке тапсырыстардан ақша табамын, және де гранттарға қатысуға тырысам. Осы соңғы өзім жасаған «Тіршілік және Түркістан әйелдері» деген медиа жоба, және қорытындысы ретінде фотокөрме өткізгенім, ол сол Интерньюс ұйымының грант негізінде жасалған жобалар. Мынау кезінде осыдан бәлкім 15 жыл бұрын, бәлкім 20 жыл бұрын жаңағы фотосуретшілік саласы, яғни фотожурналистика саласы негізінде қалада туып өскен адамдардың саласы еді. Жаңағы ауылдың баласы жаңағы үшін есіктер жабық емес десек те, көбінесе осы қаланың мәдениеті ғой жаңағы фотоаппарат та, жаңағы фотосуретте. Бұл дихотомия қалған сияқты қазіргі кезде. Жаңағы ауыл қала деп ондай бар. Әлі бар ма әлі? Ауылдық жерлерде де тоже жаңағы ғаламторды былай не қарап отырсаң, қазір енді жойылған сияқты деген ғой, қалған сияқты дегенде. Иә, бұл дихотомия қазір жоқ уже. Жойылған сияқты. Иә, жоқ. Иә, қазір ауылдық жерлерде әдемі дүниелер түсіріп жүрген жас жігіттер көп. Кейде былай ғаламторда танысып не қыласың. Бірақ менің ойымша баяғыдан бар деп ойлаймын. Просто оларды жаңа жұмыстармен танысатын алаң болған жоқ та. Сол себепті қазір ғаламтор көп мүмкіншілік беріп отыр. Тоже осы Астанада кезінде фото әлде де бар, бірақ ешқандай несі жоқ та. Ұйымдастырып отырған фотобар деген ұйым бар. Сол кезде Максим Рожин қазір енді депутат болып кетті. Сол көп дүниелерді іздеп жүр. Кезінде тұңғыш қазақ фотограф деп Бөкейхан да айтады. Сондай нәрселерді естіген кезде қуанасың. Өйткені бізде сондай бір тұрақты бір ұйым болып, сондай бір қазақ журналистикасын қандай таныса отырсақ күшті болатын еді. Өйткені бізде көптеген жаңағы әлде де бар, бізде жаңағы көптеген тұлғаларды түсіріп қойған Андрей Лунин жаңағы ылғи Қонаевтың кадры таралып жүреді да, бірақ оны авторлығын көрсетпейді көп жағдайда. Ал қарап отырсаң, өмірде қасымызда жүрген жаңағы автор да. Сондай сияқты вот кісілердің жұмысын жаңағы таныстырып, енді ол ақпарат министрлігінің айналысатын несі. Иә, мынау соңғы сұрағым, фотожурналистиканың жаңағы алдағы уақытта, болашақта қандай болады деп ойлайсыздар фотожурналистика? Фотожурналистика әрдайым болды. Менің ойымша, 2000 жылдары бір тербеткен Vox Populi болды ғой, енді сояқтан шыққан. Кейін бір, менің ойымша, әрдайым не сияқты, мода сияқты, бір уақыттары там жарқ етеді, жүріп кетеді, не еді. Жалғасын таба береді дейсіз. Жалғасын табады, егер фотографтар өздері белсенді бірігіп, бір-бірін насихаттап, көптеген жобаларды көбейтсе. Сіздің болжамыңыз бар ма, қандай да бір? Қалай трансформацияланады мына байланыста? Бізде күнде оқиғалар, күнде жаңалықтар, күнде бір мәселелер бар, иә, ол тоқтап қалмайды ғой. Сол себепті ол фотография, фотожурналистикада тоқтап қалмайды. Және де фототехникалар да бұдан да қарқынды түрде дамыған сайын, иә, фотожурналист оны түсіретін, оны халыққа жеткізетін ол фотожурналистер де өшпейді деген сияқты. Фотожурналистер де өздерін кәсіби істерін жалғастыра береді. Жалғастыра береді. Рахмет көп-көп. Иә, Айнұрхан. Неге байланысты? Болашағына байланысты. Осы жақында ғана BBC-де жарияланды. Sony әлемдік фото байқауында жаңағы интеллектуал жасанды интеллект жасаған фото бірінші орын алған екен да. Оны ондағы Әділқазы алқалары ол туралы білмеген, оның жасанды интеллект жасаған. Содан кейін жаңағы байқауда жеңімпаз атанған кісі бұл осында жасанды интеллект жасалғанын мойындап, ол жүлдеден бас тартқан. Бұл жерде ол кісі енді
бұл жерде бір жаман оймен жібермеген, осы мәселеге назар аудартқысы келген. Сонда әлемдік мен деген жаңағы мықты фотожурналистердің өзі бұл жерде жасанды интеллект пен профессионал фотографтың жасаған еңбегінде айырмашылық байқамаған. Бұл енді біздің қазіргі назар аударатын, зерттейтін дүние. Енді болашақта бізде көптеген технологиялар енді өмірімізге әсер етіп жатыр. Бұл бір жағынан дамыса, екінші жағынан бізге жаңа бір проблема келіп жатыр да, біздің шешуге назар аударатын дүние. Қадірмен көрермен, бүгіндік тамам. Бұл бағдарламамызды YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.